Өзбекстан Республикасының нызамында бүгінгі күнде майыплығы болған шақсыларға қандай жеңілдіктер берілген? Осы жылдың 27 февраль күні Өзбекстан Республикасы президентінің майыплығы болған шақсыларды қолдау-қолдау системасын жетілдіруге байланысты қосымша іс-шаралар хақындағы 74-ші санлы қарары қабыл етілді. Қарарға көрі 2023 жылда майыплығы болған мұқтаж шақсыларға мемлекет тарапынан бейпұл түрде аяқ ортопед құрылмалары бейпұл беріледі. Сондай-ақ социалық қорғау бірден-бір реестрі мәлімдеме системасына кіргізілген бірінші топар майыплығы болған шақсыларға сан ортопед, балтыр ортопед, сондай-ақ аяқ бау ортопед құрылмалары бейпұл беріледі. 2023 жылы сентябрь айынан басталып майыплығы болған шақсыларға осы құрылмаларды беруде медициналық жұмақ талап етілмейді. Бірінші һәм екінші топар майыплығы болған шақсылар һәм оларға қамқорлық етуші шақсылар мемлекеттік қызметтерден нәубетсіз пайдалануы мүмкін. Сондай-ақ егерде олар лауазымды шақсыға мұражат етпекші болса, олар нәубетсіз қабыл етіледі. 2023 жыл май айынан басталып майыплығы болған балаға қамқорлық етіп отырған шақсыларға да жеңілдік беріледі. Егерде майыплығы болған бала емлеуханада емленіп отырған болса, оларға қамқорлық етуші шақсыларға да емлеуханада қолайлы шараятлар жаратылады. Сондай-ақ бұл дәуірде оларға менингитке жарамсызлық беті ашылып, бейпұл ауқатпенен тәмиленеді. Майып болған бала, егерде майыплық үшін пенсия алмақшы болса, оларды экспертизаға қайта жіберу бекар етіледі. Майыплығы болған шақсылар һәм олардыға қамқорлық етуші шақсыларға берілетұғын жеңілдіктердің дізімі қайта ісілеп шығылады. Бұл дізім Advice.uz құқи мәлімдеме порталына жайластырылады. Юридик жәрдем электрон құқи мәлімдеме порталында майыплығы болған шақсылардың мұражаты үшін арнаулы бөлім ажыратылады. 2023-2024 оқу жылынан басылап, арнаулы педагогика дефектология тәлім бағдары бойынша магистратура жөнелісіне толық түрде мемлекеттік грант ажыратылады. Соның менен бірге сол оқу жылынан басылап, абитуриенттер үшін берілетұғын мағлұматламалар майыплығы болған шақсылар үшін де қолайлы форматта беріп барылады. Бұнда видеороликтер, сурдо аудармалар һәм субтитрлар жәрдемінде көрсетіп барылады. Сондай-ақ осы қарарменен майыплығы болған шақсыларды қолдау-қолдау системасын жетілдіруге байланысты іс-ережелер тасдиқланды. Мағлұмат ретінде айтып өту керек, бұл құжат Өзбекстан Республикасы Әділдік министрлігінің бастамасы менен ісілеп шығылған.